Саламатсыздар ма? Қайырлы күн тағы да. Мына супер саумал жөнінде мен қалай пайдаланғаным, неше күн пайдаланғаным, не үшін пайдаланғаным жөнінде аз ғана мағлұмат беріп кеткім келіп отыр. Бұл супер саумал бізге Маңғыстау ауданы, Маңғыстау облысына декабрь айында келген болатын. Сол уақытта менің бөтекем ауырып, бөтекеме су жиналып, кіші дәрет жүрмей, өте көп қиыншылық болатын маған. Сол кезде маған ең бірінші алғашқы дәрігерге қаралдым. Дәрігерге қаралған кезде кәдімгі антибиотиктер берді, ударный доза берген жоқ, бірақ диализ қоюымыз керек, дәретіңіз жүрмей жатқанына бірталай уақыт болған деп. Сондықтан сол кезде мен дәретімді жүрмей жатқасын жерде антибиотик 3 күн қатар алдым, система митрит кәдімгі, бірақ ешқандай нәтижесін берген жоқ. Бірінші Алла, екінші осы супер саумал мен супер крем арқылы менің кіші дәретім жүріп, 10 күн ішінде шықпай жатқан дәретім шықты. Сіздерге өтірік, маған шын, кәдімгі дәреттің иісі өте нашар болды. Шықпай жатқан дәрет напормен шығып, кәдімгі деген көзім шайдай ашылды. Мен ешқандай диализге отырған жоқпын. Осы саумал арқылы өте нәтижесін берді маған. Кремді жағу арқылы бөтекеме, табаныма жақтым, саумалды іштім. Кремді жағу арқылы бұл компанияның өнімі бір жақсысы, бір жерден екінші жерге пайдасы тиеді екен. Және менің осы аяқ жақтарымда варикоз болатын. Крем арқылы, кремді бөтекеме жағу арқылы бір жерден екінші жеріне пайдасы тиді және де варикозым кетіп, өте өте керемет, супер десе супер результатқа ие болдым. Ол саумалды және мен жаңағы анализ тапсырған кезде бұрын низкий давление, легкий степени анемиямен жүретін, анемия, гемоглобинім 123 болған кезде өте таң қалдым. Өте керемет нәтижесін берді. Сіздерге мың алғыс, көп көп рахмет айтамын. Сіздер де пайдаланыңыздар, ауырмаңыздар, аман жүріңіздер деймін. Тек жандарыңыздан супер саумал Мұрсатта табылады. Супер крем, олар да сізге өте керемет нәтижесін береді. Сондықтан еш ойланбастан, еш қорықпастан пайдалануыңызға болады.